Жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясының үгіт-насихат жұмыстары жалғасуда. Саяси ұйым мүшелері бүгін еріктілермен бірге Елорда көшелерін аралады. Олар көп қабатты үйлердегі хаттама жәшігіне плакаттарын жабыстырды. Тұрғындар көп шоғырланған жерлерге парақшаларын таратып, жолаушыларға сайлау алды бағдарламасын түсіндірді. Республикалық штаб басшысының айтуынша, үгіт-насихат жұмыстары еліміздің барлық өңірінде жүріп жатыр. Астанада тұрғындарға сайлау алды бағдарламаларымызды түсіндірдік. Және де қоғамдық көліктерде таратып шықтық. Біздің үгіт-насихат материалдарымызды волонтерларымыз көп, мыңнан асады.